Талдықорғанда көлік жүргізуші жол ережесін бұзудан рекорд орнатты. Бір жарым жылда 456 рет жылдамдықты асырып, жол ережесін сақтамағаны үшін енді ол 7 миллион 300 мың теңге айыппұл төлейді. Облыс бойынша жол ережесін ең көп бұзған азамат айыппұлды толық өтегенше автокөлігі арнайы тұраққа қойылды. Қырғызстанның нөмірімен Honda Odyssey көлігі алғаш рет жол ережесін 2014 жылдың 23 маусымында бұзған. Мамандардың айтуынша, егер көлік жүргізушісі айыппұл төлеуден жалтарса, бұл іспен құзырлы орган айналысатын болады. Ол бұзушылықтарды автоматты түрде тіркеу жүйесімен анықталған. Егер де айыппұлды төлемеген жағдайда сол айыппұлдарды өндіріп алу үшін сол жүргізушіге қатысты материалдар сот органдарына жолданатын болады.